Шымкент қаласындағы жергілікті полиция қызметінің бұрынғы бастығына қатысты сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің өкілдері Мұхтар Бұхарбаевтың уақытша ұстау изоляторына қамалған мәлімдеді. Ол қылмыстық кодекстің 190 бабы 3 бөлігі 2 тармағы бойынша өз қызметін асыра пайдаланды деп алаяқтық жасау фактісі бойынша тергеліп жатыр. Еске сала кетсек, қаңтар айында Бұхарбаевтың қарамағындағы қызметкері бастығын айыптап желіге видео үндеу жариялаған болатын. Ол ішкі істер министрлігіне шағым жазып, ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтан көмек сұраған. Ал ақпан айында Бұхарбаев қызметінен шеттетілді. Жергілікті полиция басқармасының бұрынғы бастығы М. Бұхарбаев қылмыстық іс жүргізу кодексінің 128-131 баптарының тәртібінде ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі уақытта қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жалғасуда.